бүгін көретіндеріңіз. Бір аяғыңмен түртіп отырсың қайта қайта. Жоқ, жоқ. Аяғымды алсашы. Бәрі ойдағы да. Проклятый популярность. Қайсы бір есімде қалды. Бөлі заманларда ойна айтам. Ән айтпаймыз ба, қурмаш. Себе біз алғашқы күні танысқан кезде сен маған ешқандай көмек қолын созған жоқсың. Неге десең? Мау не? Қайдан танып қойдың бірден? Беті кішкентай ғой басы. Шамалы айтын қырамадың ба? Шайын бермей қалған келіндер құсап күтіре салдың ба? Ханымдар мен мырзалар, эфирде түнгі студия. Қарсы алыңыздар, Қайрат Әділгерей! Қайырлы кеш, достар, кеш жарық құрметті ұлттық арнаның көрермендері. Эфирде түнгі студия бағдарламасы. Гүлперінің тағдырына уайымдап көңіл күйлеріңіз түсіп кетсе, уайымдамаңыздар, көңіл күйлеріңіз түспесін. Біз сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеруге барынша атсалысамыз. Бұл түнгі студия, менің әріптестерім Диана Қырықбай және Абат пен іске кірісейік. Бағдарламаны жақсы жаңалықпен бастайын деп отырып қой. Гүлперге қашан түсіп жүрсің? Ол құпия, Диана, өткені уақыт өте өзің теледидардан көретін боласың. Құрметті көрермендер, сіздердің де естеріңізге сала кетейін. Бұл Гүлпер сериалын жіберіп алмаңыздар. Шағын ғана рөл, Түркияға барып, арнайы Стамбул қаласына барып түскен рөлім. Негізі шынымды айтсам, маған сериалдарда ойнағаннан гөрі сол түрік сериалдарын дыбыстаған әлдеқайда жаныма жақын келеді. Неге? Екеуінің сияқсы екі түрлі. Жалпы Диана адамдың рөлін сомдау үшін ол рөлге ену керек. Іште оның болмысын сезіну керек деп ойлаймын. Солай ма? Мәселе сода. Айтпақшы, Қайрат, кино жайлы әңгіме қозғап отырмыз. Жұрттың барлығы айтып жүрген «Мстители», «Финал», «Кек алушылардың» соңғы бөліміне барып үлгердің бе? Шынымды айтсам, осы балам қақылдап, папа, алып баршы, алып баршы, алып баршы деген соң, мен бардым бұл киноға, бірақ бұл киноның соңғы шайқасын көру үшін, мен оның алдындағы 21 бөлімді үйде шықпай 3 күн қарап, дайындалып бардым соңғы финалын көру үшін. Сүйтіп, ұнады ма? Иә, фильм шынымен де ұнады, өте әсерлі, бірақ мен режиссердің орнында болсам, біраз өзгерістер енгізер едім. Мысалы, Доктор Стрэнджді сомдап жүрген актер Бенедикт Камбербичтің орнын алмастырар едім. Неге? Жақсы актер ғой, маған ұнайды. Жоқ, жақсы актер, сөз жоқ, оған мен де таласым жоқ, бірақ фильм бойы мен сол Доктор Стрэнджді көріп отқан кезде көз алдымда басқа бір актердің бейнесі елестеп отырды. Мысалы кім? Мысалы Доктор Бекш. Меніңше ол кісілермен Доктор Бекш пенен Доктор Стрэндждің ұқсастығы бар сияқты. Қалай ойлайсың, Диана? Қатты ұқсайды, расымен. Жалпы Құдайберген ағамыз өзі қаһармандық қасиеті бар кейіпкер. Себебі оның даусының емдік қасиеті бар. Бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, эстрадамызда ерекше орны бар ағамыз. Түнгі студияда қонақта Құдайберген Бекш ағамызды қарсы аламыз. Құдайберген Бекш ағамызға құрмет қошеметтеріңіз. Төрлетіңіз. Құдеке, қош келдіңіз. Ай, осы қуырмашты жүрегім дүрсілдеп тұрады. Осы қуырмаштан басқа халқы мәнімді білмейді. Қош келдіңіз, Құдайберген аға. Қалай жеттіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Мына дивандарың әдемі екен, жата қалуға болатын. Жалпы мына образ қалай сізге, Құдеке? Таңғаламай. Сізді барлығымыз... Баяғыда бір кісі болатын, әйел адамда айнаға қарап отырады. Пас қапабылай айнаға қарап отырады да осы сұлулығыма таң қаламды. Сол сияқты мен бүгін таң қалып тұрмын. Сұлулығыңызға таң қалып тұрсыз. Өзіме таң қалып тұрмын. Аға, сіз сұлусыз. А? Көбіне қарағанда сұлусыз. Жоқ, сенен кейін ол. Даже маған қарағанда сұлусыз десең.
Жалпы, мына ойнап айтамын мен, сіздің сұлулығыңыз енді. Мына образбенен, мысалы, сахнаға шығуға дайынсыз ба? Егер Голливуд шақырса... Түф? Қазақстан шы? Жоқ, Қазақстан шақырмайды бізде сұлуларды. Біздер тек Голливуд қана шақырмайды. Құрмет қошеметтеріңіз, Құдайберген Бекші ағамыз. Сұлу ағамызды Қазақстан бағаламай жатыр, жалпы Қазақстанның сондай, қазақ елінің сондай бір жақсы қасиеті бар. Сұлуларды бағаламай. Барды кезінде бағалай алмайды. Жоқ қылып жібереді да шетелге барасың барады. Құдайберген Бекші ағамыз. Аңыз адаммен біз бүгін сұхбатта отырмыз. Жалпы аға, біз жоғарыда бағдарлама басталмас бұрын дубляж туралы біраз әңгіме қозғаған болатынбыз. Ғаламторда көзім шалып қалды. Сізде бір Голливудтық киноға ма бір өзіңіз дубляж жасапсыз, яғни жалғыз Рейнджер атты голливудтық кинофильмге. Жалпы қалай ол? Ой, ағай-ай, сізді қайғайдағын еске түсіріп дегендей бір қыз айтқанда қайғайдағын. Жоқ, мен бір есімде бар, есімде танысқан кез көктем еді деп. Бір кинода жасағандай болдым дубляж. Аха, міне. Керемет жақсы жасадың деді. Қане? Басты рөлдерде Талғат Келімбетов, Серікбол Қалиев, Құдайберген Бекші деп жазып тұр. Біз осы ғаламтордан осы жаңалықты естігенде таңғалдық. Таңғаласың, иә. Өйткені көбісі тек қана қуырмашты қозғай береді да, дубляж туралы әңгімеңізді көрсетті. Иә, өте жақсы. Мен кейгезде ойлаймын, мен көп өзім туралы көп білмейді екенмін да, бірақ кейбір кісілер айтқан кезде мен айтамын, неғып кітап жазбайсың бір мен туралы деп. Аңыз адам деген сөгізде болады. Енді ол танымал адамбыз ғой дейді, проклятый популярность. Қайсы бір есімде қалды дейсің деген. Осы сіздің проклятый популярность деген сөзіңіз, қазір бүкіл қазақ эстрадасының жас буын болсын, аға буын болсын, барлығының аузында жүр. Киноға тоқтала кетейікші осы Рейнджер. Қоймадың ғой сен, жалғыз Рейнджер киносында дубляжды қалай болды? Өзіңіз бір қырыңыздан аша білдіңіз ба? Жоқ, мен енді ол жерде бір талантым ашылып кетті деген жоқ. Маған айтты, осы мына кісінің түріне қарап, мына сөзді оқып бересің деп. Қарасам, өзім ұқсайтын жігіт екен былай. Сосын кәдімгідей әдемілеп тұрып, жақсылап тұрып келтіріп бердік енді актер емес. Осы қазақи қоңыр үніңізбен? Американо болған шығар. Сәл-сәл, бояу қосы. Аксент, бояу қосы бол. Қазақи жалпылама болып кетсең, фольклор болып кетесің. Иә, таза қазақи. Американо. Кішкене келтіріңізші, әдемі айтып жаз. Американо. О, диана. Қаласыз. Қайрат екен бүгін. Зорыңыз ба? Түнгі студияда. Ән айтпаймыз ба? Курмаш. Ол айтасыз міндетті түрде. Оныңыз рас енді. Живой звук деген осы ғой. Иә? Жанды дауыс. Жанды да. Қазір жан деген шығарып алдыңдар ғой сен. Иә, иә. Жанды, өлі, фонограмма деген сөздерді. Бірақ түсінбесе де айта береді да. Кейгезде әжептәуір айтып тұрсаң да, оңбаған фонограммамен айтып тұрсың деп ұрсатынды бар ғой. Бостан босқа, иә. Қасқырдың аузы жесе де қан, жемесе де қан, иә. Иә, сондықтан шамалы кейбір жерде халыққа тоса саласың. Мен айтып тұрмын, айналайын. Иә, өзіңе дәлелдейсің. Иә, өзің дәлелдейсің. Қазір дәлелдейтін заман. Өткенде айттым сізге, фонограммамен айта салыңыз деп. Жоқ, мен айтпадым, саған ерексіп айттым ғой сол кезде. Бәрі ешкім сенбейді дейді. Жоқ, жалпы енді сіздің адамгершілігіңіз туралы айтып жатырмыз. Жалпы Құдайберген Бекші ағамыз тынбайды, жатпайды, тұрмайды, бірдеңені әйтеуір жасап жатады. Жаңалықтарыменен бөлісіп жатады. Әрине, әрине. Құр қарап жүрмей, өзі енді аға буын ретінде өзінің концертін ұйымдастырып, әндермен жылдар атты фестиваль концерт. Әрине. Сол концерттерге жастарды тартып, сахнаға өзімен бірге баулып, жалпы осы әндермен жылдар жобасына да биыл 10 жыл болды, иә? Жоқ, 10 жыл шамалы кішілеу. Сен мені қартайда бердің ғой, қайта. Енді мен қайдан білемін? Биыл әндермен жылдарға бақандай 8 жыл уақыт болыпты. Енді 10 жылда, 10 жыл деген не, қазір өтеді кетеді. Сондықтан мен ойлаймын, Құдай қаласа 8 жыл болды. Енді 8 жылда талай концерттер жасадық, телевизиялық үлгілерін жастар шықты. Енді бұл жерде менің ойым, өзіміздің аға буын әншілерменен, орта буын әншілер, жастар шығып қалсын деп жасағаным ғой. Ертең Құдайберген Бекішев жаңағы не жасады бұл өмірде, ол сол әннен басқа ештеңе дегеннен гөрі мына продюсерлік жұмыс жасап, жастарды шақырыпты, жастарменен бірге болыпты, талай-талай әншілер шығыпты деген, оның өзі өзім үшін керек, ертеңгі ұрпақ үшін керек деп, сондай дүние жігіт ағасы болғаннан кейін. Мүмкін 40 жасқа келгенімде ондайды ойламас па едім. Өзім үшін жүрдік ол кезде гастрольдік сапарларда. Қазір енді бірдеңе болсын деп жасап жатқан дүниеміз, әрине оның
өзі керемет болғанмен, бірақ инемен құдық қазғандай қиыншылығы бар. Оның да қазақта мақал бар ғой, төмпеші орын тапса өзіне тау, оның да ой шұңқыры қызығы бар дейді. Сондықтан сондай бір керемет дүние болсын деп, таудай болмасақ та керемет болсын деп. Құдайберген Бекші ағамыз бүгінгі студиямыздың қонағы. Бұл Құдайберген ағамыз да бүгінгі студияға өте эксклюзивті жаңалығымен келіп отыр. Тоқталайық жаңалығыңызға аға. Құдайберген аға ағылшын тілінде жаңа бағыттағы ән жазған екен, және де сол әнге кішігірім бейнебаян түсірген екен. Сол бейнебаянның бүгін тұсаукесері, экранға бір сәт назар аударып тамашалайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастырмақпыз. Ал кеттік. Көрініп тұр. Slide on a pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I'll be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pan. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance. And we all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hangman. Why me stick to your bitch like a spray tan? Mr. What kind of... Құрметті студенттеріміз. Енді ағылшынша ән жазды дегенде өзіңіз де түсінбей қалдыңыз ба? Қазақша гениальный дейді ғой, бір режиссерлер спектакль қойып атқанда бір ұнап қалсана бір образды, бір образ болғанда гениальный деп. Сондай бір жақсы бір гениальный болыпты. Жақсы, айым сингерге жіберіп беріңдер, мен барайын Қазақстанның атынан. Менің атымнан дейсіз ғой. Менің атымнан. Құдайберген. Я алып тұрмын. Димаш Құдайбергендікі обал болатын болды ау. Жоқ, енді өйткені Құдайбергендердің заманы болып тұр ғой қазір. Содан кейін мен бір шығайын. Енді шынымен де осындай ой жоқ па аға? Қазір мысалы хайптың заманы. Мен бір рет Лұқпан ағаға да ұсыныс жасағам. Аға, қазір хайптың заманы. Бір жастарымен бірге бір жарысып, мысалы шаштарыңды өріп, рэп айтсаңызшы деп. Ол Лұқпанның шашынан беті көрінбейді ғой, қалай нағыласын. Ол шаш шауып тұрады ғой. Жоқ, соны өрсе, мысалы сіз сондай бір мотоциклмен жүріп. Мен ана Лұқпанды көргенде ойлаймын да, анау ненің жаңағы жапондардың киносы бар ғой, фильмі ужас болады. Құдықтың ішінен бүйтіп шығып келе жатады ғой. Сол кезде Лұқпан сияқты болады да былай. Звонок қой, звонок. Звонок. Сол Лұқпанға ұқсатамын. Жоқ, мынауларың керемет нағыл, маған ой салды. Өйткені мен немін ғой, продюсермін ғой. Негізі әндер мен жылдарды осылай шығаруыма болады екен ғой. Бәрін бәрін айтқызып былай қарай. Жалпы енді идеядан идея туып жатыр. Бізде тағы бір жақсы идея бар. Осы қуырмаш әнін Абат бен сүйемелдеуменен үш түрлі жанрды айтып берсе, осыны біз өзіңізге ұнаған жанрға өзіңіз бір бағаңызды берсеңіз, мынау сізге әділ қазылар алқасында жататын. Бұны ұрам ба әлде? Жоқ, бұны бүйтіп жібересіз. Былай ма? Жоқ, ойлай айтам. Егер қай жанр ұнады, қай жанрға қандай баға бересіз? Біреуін айтып болады, соған бір баға береді. Баға бересіз. Таңғалам осы. Ай, таңғалдырыңдаршы мені. Қазір сол таңғалдыратын заман ғой. Мен дайынмын таңғалуға десеңізші. Қыз дайын болса, біз дайын. Құрмет қошеметтеріңіз, Құдайберген Бекші ағамыздың қуырмаш әнін Абат бен. Қуырмаш, балапанға бидай шаш. Ай-ай, балақан, жамандықтан. Әй, тамаша! Мынау бір керемет. Оны кәдімгі симфониялық оркестрге салып, партитурасын жазып. Оперный театрдың ұлы әншілері айтып атқан сияқты. Иә. Сахнадан түспейді. Травиата қуырмаш десек бола ма? Да, травиата. Мен негізі Ригалеттаны жақсы көремін. Ригалетта. Аты жақсы да, травиатадан. Бес берейін мінекей. Бес. Бес қойдым. Тамаша. Керемет. Ана ішіндегі анау қыздың вокализі қандай тамаша. Гәкку, гәкку деп атқан сияқты. Керемет. Ал енді келесі жанр. Регги стилін айтып көрейік. Ойбай ай. Құрмаш, балапанға бидай шаш. Баяғанда. Реги. Мен былай
жүрегім біреу ақ қой, төрт берейін мінекей. Ол да жақсы. Мен негізі мектепті де, өнер академиясында төртке бітірген адаммын. Жаныңызға жақын ғой. Көбісі беске бітіргендер әнші болмай қалды, не актер болмай қалды. А төртке бітірген мен сияқтылар танымал болып қалды. Төрт деген жақсы баға, адал баға. Ары қарай үшінші стиль. Рок стиль. Рок стиль де ал кет. Шамалы айтын қырамадың ба? Шайын бермей қалған келіндер құсап күтіре салдың ба? Самауырының басында тақ шейін деп отырсың ба дегендей. Жалпы жақсы өте, негізі менің стилім екен. Рок ба? Мен өзі рокпын ғой негізі, бесеу берейін. Бес, тамаша, құрмет қошеметтіріңіз. Жалпы Құдайберген ағамызға екі стиль ұнады. Ол опера және де рок стиль. Ана оперный дауыстарын, опералық дауыстарын керемет. Опера десек. Ал? Аға, расымен де жаңадан бері үшеуінде, төртеуінде ұнатып жатырсыз ғой. Иә. Былай ойланып отырымда, қуырмаш әнін бүкіл халық жақсы білет, күнде айтамыз. Бірақ бейнебаян жоқ сияқты ғой. Танымал ән болғасы шығар. Қуырмаш әніне ағылшын тілінде шығаруға болады екен. А. Ой бердіңдер. Негізі түнгі студия маған айтып отыр, жаңа айтып қойған спонсор боламыз деп. Жақсы. Иә, түнгі студия спонсор боламыз. Мен үйреніп қалғанмын ғой, продюсеріміз ғой, біз спонсорыз деп жүрміз. Тек спонсорыз дейді. Енді жалпы бұл әнді әлде біреулер ұрлап, өзіне бейнебаян түсіріп алыпты. Солай ма? Шетелдерде. Да. Жалпы осыған бір экранға назар аударайық. Осы бүгін мен қорқып тұрмын. Кіріңізді содан кейін айтарсыз. Иә. Тамаша, иә? Өте керемет, өйткені мынау сәбилерімізге Маша Медведті көрсете бергеннен көрі таң атпай, азаннан кешке дейін, иә? Мынандай дүниені көрсетсе керемет дүние болады. Дұрыс айтасыз. Иә, сондықтан рахмет, өте керемет, мен ризамын. Құрмет, қошеметтеріңіз, студиямыздың қонағы. Құдайберген Бекш ағамыз, енді Құдеке, түнгі студия бағдарламасына келгеніңіз үшін алғысымызды білдіре отыра, ризашылығымызды білдіре отыра. Түнгі студия бағдарламасына қатысқан осындай әдемі керемет шарж дейді ғой енді. Шарж, жақсы, жақсы. Құрмет қошеметтеріңіз, Құдайберген ағамызға. Аға, ұқсастық бар ма? Өзіңізге ұнатып. Бұл ала, бокста қыздардың раундқа шығатын сияқты ғой. Иә, мына раундта сияқты, негізі жақсы. Асты қуырмаш, үсті Құдайберген Бекш. Тамаша. Енді жалпы сізге ұнағаныңызға біз өте қуаныштымыз. Аға, түнгі студияға келіп тұрғаннан кейін, түнгі студияның көрермендеріне әрине сөзсіз өзіңіздің бір әдемі әуезді әніңізді паш етсеңіз, біз ары қарай бағдарламамызды жалғастырмақпыз. Керемет. Әрі қарай көретіндеріңіз. Бөлі заманларда, ойнай айтамын. Себе біз алғашқы күні танысқан кезде, сен маған ешқандай көмек қолын созған жоқсың. Неге десең? Мынау не? Қайдан танып қойдың бірден? Көзіңді. Көзіңді. Қара көздерім мені арбайды,
тәтті сөздерің көңілім бұрлайды. Қара көздерім мені арбайды. Тәтті сөздерің көңілім бұрлайды. Қалықтым көз алдымнан кетпейді. Ақ құсым менің бақ құсым. Қалықтым көз алдымнан кетпейді. Ақ құсым менің бақ құсым. Қара көздерім мені арбайды. Тәтті сөздерің көңілім бұрлайды. Қара көздерім мені арбайды. Тәтті сөздерің көңілім бұрлайды. Болдың маған ыстық асыл әнім. Қапада қалмайын арманым ай. Ғайып болма жанымнан сен жүректі жаралама. Ғайып болма жанымнан сен жүректі жаралама. Сен жанымның сазы шырайлым. Ешкімге сені қимаймын. Басқаға көңіл бұрмаймын. Шырайлым жаным шырайлым. Қара көздерім мені арбайды. Тәтті сөздерім көңілім бұрлайды. Қара көздерім мені арбайды. Тәтті сөздерім көңілім бұрлайды. Қалықтым көз алдымнан кетпейді. Ақ құсым менің бақ құсым. Қалықтым көз алдымнан кетпейді. Ақ құсым менің бақ құсым. Қара көздерім мені арбайды. Тәтті сөздерім көңілім бұрлайды. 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 Ойлашы, 10 жылдан кейін сахнаға қайтадан келіп отыр ғой. Сахнаға қайтадан келіп ән айтып отыр. Анау Нұржан бар ғой, қап қарашты. Нұржанды айтсайшы. Екеуі болады араларында. Жігіттер, қай Нұржанды айтып отырсыңдар? Ақ баланы ма? Сьемка. Иә, біз кеттік, сьемкамызды бастайық. Бәрі дайын. Жүріңіз, Жанар ханым. Қош келдіңіз. Біз бастайық. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. 2003-2007 жылдары отандық телевидениені Суперстар Кизет жобасы жаулап алды. Сол Суперстар Кизет жобасына қатысқан әншілердің әр шығарылымын тағатсыздана күтетінбіз. Бүгінгі таңда сол Суперстар Кизет жобасында ән айтып өнер көрсеткен қатысушылар отандық эстраданың жарқын жұлдыздары. Әлішер Каримов, Алмас Кішкенбаев, Нұржан Керменбаев, Мөлдір Әуелбекова, Айқын Төлепберген, Қайрат Түнтеков және де тағы басқа жұлдыз боп жарқырап жүргендер осы суперстарлықтар және де шулатып жүргендер де дәл осы жобаның түлектері. Қайрат, шулатып жүргендер деген қайсысы? Енді көп қой, енді мысалы Айқын, Айқын басқа ешкім жоқ екен ғой, сол Айқын ғана екен ғой. Қателесіппін. Бүгінгі студиямыздың қонағы да сол жобаның түлегі, яғни қатысушысы. Елді шулатып 10 жылдан кейін сахнаға қайтадан оралған Жанар Хамитова және оның жаңадан продюсер атанған, оның өнеріне демеу көрсетіп жүрген әнші продюсер Сиви Махмуди. Құрмет, қошеметпенен қарсы аламыз бүгінгі студияда қонақты. Жанар Хамитова және оның продюсері әнші Сиви Махмуди, бүгінгі студиямызға қош келдіңіздер. Сұхбатымызды бастамас бұрын осындай әдемі сұлу қыздарымызға бірінші гүл шоқтарын табыстағым келіп отыр. Әдемі гүл шоқтарымыз.
жүргеніңізді сіздерге табыстайық. Одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қай жақтан келе жатырсыздар? Жалпы менің естуімше инстаграмда әлеуметтік желіде көріп қалдым, сіздер гастрольдік сапарды бастап кетіпсіздер. Яғни гастрольдік сапарда бір уақыт тауып бізге келіп жатқан сияқтысыздар. Әңгімемізді осыдан бастап өрбітсек. Иә, сол қарқынды гастрольдік сапар болып жатыр бізде. Бүкіл Қазақстанды аралап жатырмыз. Ақтөбе өңірінен келе салып осы сіздерге қонаққа келдік. Ары қарай Алматы облысы, Қарағанды, солай-солай кете береді. Қарашаға дейін бізде осындай гастрольдік сапар. Яғни жоспар бойынша. Енді гастрольдік іссапарда бүгінгі таңда кім-кім жүрсіздер? Әлде Жанар екеуіңіз ғана ма? Жанар, иә, Жанар екеуміз жүрміз. Қош келдіңіз біздің доғым жерімізі. Несілсіңіз? Шок еймін. Сізе бұл шейлер бар, иә? Ама сіз бөле шейларыны беңесіңіз, яғни. Бұлар, иә, бұлар сіз үшін яғни Севи ханым, сіз түсініп отырсыз, біз сізді жамандап отырмыз. Шекайып жүрмін, дей ме? Тамам, мен шыны сөйлемек істедім, Жанар ханым. Инсанлар бөлі заманларда, ойна айтам, арғарай жалғастыры. Енді Севи ханым, Жанарды қанатыңыздың астыңызға алып, демеу көрсетіп, енді бүгінгі таңда, енді шынымды айтайын Севи, бүгінгі таңда өзі әнші болып жүріп, өзі сахнада өнер көрсетіп жүріп, өнерпаз, біреуді сахнаға жетелеп алып шығып соған демеу беру, қазіргі таңда ол әсіресе әншілердің арасында ол қиын зат. Жалпы, неге Жанар ханымға тоқталдыңыз? Сізде бұл бағдарламаны көріп өзіңіз? Бұл бұйрық аладан берілген бір белгі дейді өзі, алдын ала екеумізге бұйырылып қалған тағдыр бойынша маңдайымызға жазылған бір жағдайдың бірі деп ойлаймын. Өйткені Жанар мен іздеген жоқ, мен Жанарды іздеген жоқ, шыны керек та, шынайы келетін болсақ. Екеумізді ортақ досымыз, Жанар ол жігітті 14 жыл таныса, мен 10 жылдың көлемінде танимын. Атақты стилист Радик деген жігіт. Радик. Мені әр кезде өзім жан досым бояндырады барша клиптерімде, съемкаларда. Сөйтсем Жанар менде танысыкен. Сол күні күндіз маған Радик хабарласты. Осындай құрбым бар еді Жанар деген, танитын шығарсың кезінде осындай арнау тобында ән салған. Кішкене қиын кезеңдерден өтіп жатыр, қолда келгенше таныстырып, енді өзің шешесің, құрбы боласың ба, көмектесесің ба, жұмыс қаласың ба, ары қарай не болатынын білмеймін. Тек мен парызым сен таныстыру, сен жүрегіңді білемін кендігін. Осы қызға бірлесіп көмегімізді берейік деп сөйтіп маған телефон шалды. Мен сол күні қайта Құдай бұйыртып, қалада болып, бос болып қуана келістім. Жанарда қуана жүгіріп келді. Екеуміз бір көргеннен табысып кеттік. Енді Севи, біз алғашқы күні танысқан кезде сен маған ешқандай көмек қолын созған жоқсың. Неге десең? Негізі 11 жылдан кейін Жанар ханым сахнаға орала, бірден бейнебаян түсірдіңіздер, Рысбек Аташпен. Дәл осы бейнебаянға назар аударып, сұхбатымызды одан кейін жалғастырайық, әрі қарай. Айтқым келеді, сүйемін сені деп. Айтқым келеді, білемін сені деп. Айтқым келеді, түсінші мені тек менде. Айтқым келеді, айтқым келеді. Тамаша, өте сапалы бейнебаян, әні де керемет екен. Севи ханым, сізді продюсер деп естігеннен кейін Жанардың, екі аптадан кейін осы бейнебаян шықты. Бұл аяқ астынан шыққан бейнебаян ба, әлде алдын ала келісіп, жоспарлап? Келгеннен кейін 10 күн ішінде, 10 күн ішінде түсірілген бейнебаян, 10 күн ішінде алынған ән, тез-тез жазылып, тез-тез шығарған. Әрине ондай қалай айтса болады, керемет, қымбат дүние емес профессионалдық деңгейде, бірақ енді осы ыстық кезінде басу керек дейді ғой енді. Жанар, неліктен Рысбек Аташ және де ұсынысты кім білдірді? Рысбек Аташтың өзі де осы арай тобында жақсы келе жатырды да, енді өзін жеке әнші ретінде әлі қалыптастырып келе жатыр. Бәлкім мен ойлаймын, Жанар ханымның да келуі тегін емес, бәлкім Рысбек пен Жанар да екеуі бір хит шығарып, танымал болып кетуі
Өзі аяқ астынан болып кетті негізі. Негізі мен дуэт жазу керек болатынмын. Бұл сегізінен болатын негізі. Айтқым келеді, бірінші дуэт клип бейнебаян біз түсіріп қойғанбыз Респектпен. Үнді стилінде. Үнді стилінде, иә. Артынша екінші мына бөлім осы болу керек болған. Мен сосын Респектке айттым, Респект жазайық деді, дауысын дайындал деп. Кейін мен айттым, бізге ән табыла береді, мынау Жанар қазір шығу керек. Оны істеп, қашан хит ән жарыққа келеді, мынау ән құдай қаласа хит болатын сияқты. Екен Жанар екен орындаңдар, мен қолдан келгенше деп, сондай аяғасты. Жанарға беріп тұрған ғой негізі. Аяғасты Жанар келіп қалды, Жанардың даусын әдемі жатаға қалды ән да мысалы. Сол сияқты өзінің бұйырған әні ғой. Жалпы себе, болашақта жоспарларыңызбен бөлсеңіз, не істейін деп жатырсыз, және де бәрін, ақшаның бәрін жойып тастамаңыз, маған да қалдырыңыз. Ондай алдын ала бір жоспарлап жатқан қырғын дүние жоқ, шыны керек. Тек бүгінгі таңмен ары қарай не болатынын бір Алла біледі. Бізге де қазір оңай емес, неше түрлі әңгімелер болып жатыр. Мен айтам, Жанар, бұл үйренбеген 10 жылдан бері енді соцсетилардан қалай тұлады, көрмеген, нет? ВК-да білмейді әрмен, адын классы. Мынау бүйтіп жазып атыр, сені бүйтіп атыр, үйкемі сұралы бүйтіп атыр, сені жамандап атыр, жүрегім ауырып атыр. Жоқ, бір жағынан білмегені жақсы ғой. Жоқ, оқиды ғой, дайректі оқиды. Жоқ, қазір кейін отырып жылайды, түнмен ұйықталамайды, 2-3 суткалап ұйқысы жоқ болып кеткен күндер болды, ана стресстен ше. Масқараны, дайректі оқысаң. Мен айтам, өнерге кірем десе, сен бәріне көнуің керек, және оқымауың керек еш нәрсе. Дайрект мүлдем ашпа, иә. Жанар, шынымен де көз жасқа ерік беріп жатсың, шынымен де оның барлығын басыңнан өткерген сен ғана білесің, қаншалықты қиын болғанын сен ешкім түсінбейді, ешкім басынан өтпеген. Енді мойыма келдің Қазақстанға, мына жақсы адамдар жолықты, бұйыртса сені үлкен-үлкен сахналардан көрейік. Бағанадан бері енді көңіліңіз түсіп кетті, біз көңіліңізді көтерейік. Біз түнгі студия бағдарламасының дәстүрі бойынша біз келген қонақтарымызбен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Ол үшін мен өзімнің әріптесім Елдос Бауырсақты ортаға шақырғым келіп отыр. Яғни Бауырсақпен ойнаматты Айдарға кезек берсек. Құрмет қошеметтеріңізбен қарсы аламыз. Кеш жарық, қымбатты көрермен, әдеттегідей студиямызға келген қонақтарымызбен біз қызықты ойын ұйымдастыратын боламыз. Жалпы студиямызға қош келдіңіздер. Сиви ханым, Жанар ханым, сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Ойын өте ерекше. Мен сіздерге арнайы дайындадым. Бұл ойынның ерекшелігі мінекей мұнда тақта тұр. Сіздердің бастарыңызда маркер дайын тұр. Мына жердегі тұрған сөздерді сіздер кезекпен алып, сөзді оқып, сол сөзді мұнда салу керексіздер. Ал қалған екеуі сол сөзді табу керек. Егер тапсаңыздар, кім сурет салды, соған ұпай саны қосылады. Тамаша. Кім көп сөзді жасырып, түсінікті суретті салады, сол жеңімпаз атанады. Дайынбыз ғой? Дайынбыз. Қарсыластар көрмеу керек. Бірінші кімнен? Жанар, сізден бастайық. Жанар. Жоқ. Қайрат, сізден бастайық. Мен бастайын. Жарайды. Сөзді ана жаққа көрсетпейміз, алда көрсетеміз. Мен көрсетпеймін. Сіздер көрмеу керексіздер. Ойбай! Сурет салыңыз ал. Ойбай. Күліп тұрмаймыз, суретін саламыз. Көңілді ғой дейді. Ойбай, кешіріңізші, кешіріңіздер. Қаз. Қызға ұқсай ма? Иә. Қыз ғой ма? Қыз ғой, иә? Қыз ғой? Көрінді ғош басынан. Әйел, келінше, қыз. Қыз ғой? Қыз. Жоқ, қыз, бірақ бұл танымал. Танымал қыз. Танымал қыз. Мен ба? Сіздер жақсы танисыздар. Мен ба деп білмеймін. Кім? Білмеймін ғой. Жанар емес па? Жоқ. Бізден емес па? Бұл кім? Бұл кісі жақында бір жобаны продюсерлік қылып жатыр. Продюсерлік? Мен ба? Дұрыс қозғалдыңыз. Севи Махмуди. Неге бұл оңай болады деген ойдам. Мен өшіріп тастайын. Ау. Қалай солады ке? Ойбай. Қайды Севи ханымға өте... Жеңіл ма? Жеңіл деу болды. Нан? Жоқ. Сіз осындай нан дейсіз бе не? Жоқ. Қандай болып көрді өзі. Мұнау не? Екінші варианты салайын да бас. Иә. Ой, иә деп. А, тарақ! Тарақ, дұрыс! Сіздің үйде тарақтардың бәрі түсіп қалған ба? Жанар беріңіз. Жанар. Сіз қазір бір әулиенің басына кел,
тасын сипап тұрған сияқтысыз. Жанар, қолыңызды алыңыз. Балдарын күшт салып беруші еді. А, бұл крокодил Гена, динозавр. Жираф. Дұрыс, дұрыс. Жираф. Мәні салыңыз. Ой, бұл. Сенден ештек беттің. Ешіге түсіп атқан сол ғой. Ал көрек, қалай салады екен. Қайтадан ба? Қалдағыз ба? Жанар ма? Жанар ғой жа? Қайдар тауып көрдің бірде. Беті күшінде ғой басы. Көзбен дезе. Мен мысалы бұлай салайын деген Жанар. Сені бұл көбісі танымайды ғой енді. Бет салайын деген бетіп, бетіп, бетіп. Квадрат, да. Бетіп, бетіп. Спанч Боб. Ай, жұлдыз. Ай, жұлдыз. Бетті қойатын едім, да? Сонда Жанар Хамитова функция. Сіз не істеп атсыз? Бұл да зат салып адам. Зат, да? Ойбай, қатысы. Спанч Боб. Жоқ, қатысы дейсіздер. Ноутбук, планшет. Жоқ, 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 асықпаңыз. Ойын көлмейіз. Қалай жесем мен? Салып алсын. Жоқ, өзіңіздің деңгейіңізді салсаңызшы. Машина ма, кабриолет? Жоқ, мандай машина бар ма? Сеге не істеп кеттің сен? Жүрді я. Не? Қырық бір? Ашуланып. Маған айтты ғой. Жанар айтты. Ноутбук жеті. Ноутбук. Ноутбук дұрыс. Тамаша, Жанар тапты. Ноутбук. Өзіңіз ғана қарап алыңыз. Ал, салайын. Айтпаңыз, айтпаңыз. Ана, вот так. Бұл тек ұзын нәрселет салады екен. Париж! Париж! Париж ба? Париж ба? Не он? Эйфелева башня. Дұрыс! Эйфелева башня. Ойның нәтижесі бойынша бұл жерде енді достық жеңіп отыр. Бірақ маған қатты ұнаған CV-дің салған суреттері. Ой, мықты. Тамаша, құрмет қошеметтеріңіз. Менің әріптесім осындай әдемі көңіл күй сыйлаған Елдос бауырсаққа алғысымызды білдіргіміз келеді. Бүгінгі студиямыздың қонағы әнші продюсер Сиви ханым және оның жаңа жобасы Жанар Хамитова. Бұйыртса түнгі студия бағдарламасының көрермендеріне тұсаукесер әнді әкеліп отырсыздар. Қабылдаңыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше күн жақсы. Рахмет. Қайтадан шырағым
менің күн.